Ақкөл ауданының су жаңа әкімі Юрий Курушин журналистер алдында есеп берді. Алдымен аудан басшысы ауыл шаруашылығындағы жетістіктермен бөлісті. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, 139 мың гектар алқаптан 123 мың тонна астық жиналған. Орташа өнімділік гектарына 9 центнер. Ауданда 6,1 мың гектардан майлы дақылдар, 7,6 мың гектардан мал азығы жиналды. Было заготовлено 57 тысяч тонн. Биыл 57 мың тонна шөп дайындалды. Егін алқаптарының 100% жиналды. Сонымен қатар мал шаруашылығы саласы да қарқынды дамып келеді. Жалпы аудан бойынша ауыл шаруашылығы жануарларының саны өсті. Оның ішінде ірі қара мал басы 23 мың, қой мен ешкі 24 мың, шошқа 7 мың бас, жылқы 10 мың, құс саны 330 мыңға жетті. 3 мың тонна ет өндіріліп, 14 мың тонна сүт, 53 миллион дана тауық жұмыртқасы сатылды. Ауданда орталықтандырылған жылу мәселесі өзекті, әсіресе орталықтағы тұрғындар талай шағым түсірген еді. Аудан әкімінің айтуынша, коммуналдық қазандықтар мен жылу желілері жылу маусымына әуел бастан дайын болыпты. Ол үшін бюджеттен 555 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінген. Қазіргі таңда аудан бойынша 38 қазандық тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Былтыр Ақкөлдегі номер 2-ші қазандық ауданның коммуналдық меншігіне өтіп, бұл қазандық жаңартылып, 5 көп қабатты үйді. Осы 90 пәтерді орталықтандырылған жылу жүйесіне қосуға мүмкіндік берді. Жоғарыда аталған қазандыққа Бигелдинов, Мәмбетова, Строительная көшелеріндегі 5 үйді қостық. Сондай-ақ көп жылдық мәселені шешу үшін 2 блок модульдік қазандық орнатылды. Уәлиханов көшесіндегі 4 тұрғын үйді, Киров, Горная көшесіндегі 2 тұрғын үйге жылу берілді. Биыл Ақкөл ауданындағы жолдарды жөндеуге облыстық бюджеттен 684 миллион теңге бөлінді. Азат Наумовка ауылдарындағы ауыл ішілік жолдарға орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде ауылдардың барлық көшелеріне асфальт төселді. Сондай-ақ ауылдық округтердің орталық ауылдары Урюпинка, Жалғыз Қарағай, Новорыбинканың негізгі көшелері асфальтталды. Ауылдық округтердегі шағын ауылдарда назардан тыс қалмайды, дейді аудан әкімі. Бүгінгі таңда Кемеркөл, Өрнек, Саздыбұлақ, Қарасай, Амангелді және Рамазан ауылдарының жол желілері жөнделіп, қиыршық тас төселді. Жансұлу Жиенқұл, Марат Ахметжанов, Алмас Сәдуақасов, Көкші ақпарат.